Саламатсыз ба? Есімім Жақсылық Нұрхан, 409 топ студентімін. Бүгінгі тәжірибелік сабақтың тақырыбы жүрек аускультациясы. Бірінші науқасқа өзімізді таныстырамыз, одан кейін науқастың келісімін аламыз. Келісімін алғаннан кейін жүрек аускультациясына кірісеміз. Біріншіден біз жүректің ұшын тыңдаймыз. Бұл 5-ші қабырға аралығында ортаңғы бұғана асты сызығымен естіледі. Бұл митральды клапан. Одан кейін екінші нүктесі бұл екінші қабырға аралығында оң жағынан орналасады, және де төстің қырынан бұл аорта клапаны. Үшінші нүкте бұл екінші қабырға аралық, дәл сол төстің қырының бойында тыңдалады. Бұл өкпенің клапаны. Төртінші нүкте бұл төстің семсер ұшында орналасқан, сол жерде естіледі. И соңғы 5-ші нүкте бұл 3-ші қабырға аралығында жаңағы төстің сол қырында орналасқан. Бұл Боткин эрба нүктесі.